Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде кешкі жаңалықтар мен Ғани Өтепбайұлы және сурд аудармашы Жанбота Сәрсенбаева. Алда көретіндеріңіз. Грекия еліндегі соңғы жағдайлар шетелден келетін демалушылардың санына әсер етуде. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, Грекия тәулігіне 50 мыңға жуық турист жоғалтып отыр. Бейбіт күннің батыры, өзгелер үшін өлімге бас тіккен марқұм Асылбек Елмұратовты жергілікті билік марапатқа ұсынды. Астанада өтетін намат айқас турниріне бір күн қалды. Ережеші жекпе-жек шеберлері бүгін жарыс алдында соңғы жаттығуларын пысықтады. Индустрияландыру күніне орай Астанада Қазақстанда жасалған өнімдердің көрмесі ашылды. Оған еліміздегі ең үздік 80 кәсіпорынның өнімдері шығарылған. Тауар түрлері сан алуан, павильон сөрелерінен азық түлік, киім кешектен бастап, тұрмыстық тауарлар мен құрылыс материалдарына дейін кездестіресіз. Түстен кейін көрмені мемлекет басшысы аралап көрді. Әріптесім Бауыржан Бақытбекұлы әңгімелейді. Барлығы көрмеде 80 кәсіпорынның өнімі қойылған. Олар индустрияландыру бағдарламасының алғашқы 5 жылдығында іске қосылған 770 өндірістің арасындағы үздіктері. Павильонда мемлекет басшысы аралап көрді. Көрмеге қойылған тауарлар әр алуан, жеңіл һәм ауыр өнеркәсіп өнімдері көп. Мәселен, экватордық мына өндіріс темір жол рельсін бұру тетіктері мен пойыз дөңгелектерін шығарады. Зауыттың Қазақстанда айтпағанда Орта Азия өңірінде баламасы жоқ. Жоба Бәйтерек холдинг арқылы қаржыландырылған. Индустрияландыру бағдарламасының ең үлкен жетістіктерінің бірі еліміз үшін таңсық болған тауарлар қазір табыстың көзіне айналды. Мәселен, мына қолымдағыдай еуропалық стандарттарға сай сапалы түймелер биылдан бастап Қазақстанда шығарыла бастады. Тіпті елімізде антифриздердің де өндірісі жолға қойылған. Қуантарлығы, бұл өнімдер елімізде ғана емес, сырт елдерде де үлкен сұранысқа ие. Жеңіл өнеркәсіппен айналысатын алматылық мына кәсіпорында индустриялық инновациялық бағдарламаның жемісі. Мекеме барлық маусымдарға арналған киім кешек пен аяқ киімдер шығарады. Ашылғанда небәрі 2 жыл болғанымен фабриканың өнімдері өтімді. Тіпті танымал тұлғалардың арасында да сұранысқа ие. Өткенде министр келіп, Әсет Орынтайш тапсырыс беріп, жақсы костюмдер, аяқ киімдер, көйлектер сатып алған. Содан кейін сол министрдан да келіп тапсырыс беріп жатыр. Ал елорданың өндірістік инновациялық компаниясы дәл осындай тігін фабрикаларына қажет құрылғыларды шығарады. Астана жаңа қала арнайы экономикалық аймағында бой көтерген су жаңа кәсіпорында 500 адам еңбек етіп жатыр. Бауыржан Бақытбекұлы, Қанат Әбілдин, хабар, Астана. Астанада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың қатысуымен жалпыұлттық телекөпір өтіп жатыр. Телекөпір аясында 10 жаңа индустриалды және инфрақұрылымдық нысандар іске қосылып, жүргізіліп жатқан құрылыстар таныстырылады. Сондай-ақ инфрақұрылымдық нысандар құрылысының басталуына арналған шаралар өтеді. Бұл ретте елбасы Нұрсұлтан Назарбаев нұрлы жол және индустриалды инновациялық мемлекеттік бағдарламасының 2-ші 5 жылдығына қатысты өз пікірін жеткізді. Осы индустрияландыру бағдарламасын іске асыру арқылы Қазақстан технологиялық тұрғыдан дамыған елдердің қатарына қосылатынын атап өтті. Технологическое развитие в целом мировой экономики ускоряется совершенно другим способом. Вот я бы хотел на это акцентировать внимание. Мы вынуждены проводить эту индустриальную политику, которую проводим. Его надо считать фундаментом для того, чтобы перепрыгнуть на современную сегодняшний тренд экономики, как база, как фундамент. Именно работая над индустриальной программой второй пятилетки, в недрах его надо, чтобы специальные люди отслеживали тренд мирового развития. Елбасының қатысуымен өткен жалпыұлттық телекөпір жайлы арнайы көрсетілімді хабар арнасына сағат 22:00-де көре аласыздар. Жалғастырамыз. Ауылды аймақтарда үкіметтік емес ұйымдардың бастамалары толыққанды қолдау таппай отыр. Мәселен, солтүстік Қазақстан облысында мемлекеттік тапсырысты қаржыландыру өте төмен деңгейде. Бұл туралы бүгін премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев үкіметтік емес ұйымдармен өзара іс-қимыл жөніндегі үйлестіру кеңесінің кезекті отырысында мәлімдеді. Ал жалпы республика бойынша көрсеткіш көңіл көншітерлік. Соңғы 3 жылда ғана мемлекеттік тапсырысқа бөлінген қаражат көлемі шамамен 16% артып, ол сома 16 миллиард теңгеге тең.
мүмкін болған. Бүгінде үкіметтік емес ұйымдардың қызметінен 8 миллионға жуық отандасымыз пайдаланып келеді. Ол қайырымдылықтан бастап, құқықтық қауіпсіздік мәселелері сияқты қоғамдағы сан қилы өзекті салаларды қамтып отыр. Осы күні елбасы тапсырмасына сәйкес бірқатар мемлекеттік қызмет түрлерін азаматтық секторға беру жоспарлануда. Сондықтан үкіметтік емес ұйымдар мен мемлекет арасындағы байланысты одан әрі нығайта түсу қажет, деді үкімет басшысының орынбасары. Есть регионы, которые оказывают хорошую поддержку. Мемлекеттік тапсырысқа 700 миллион теңгеден астам қаржы бағыттап, қолдау көрсетіп отырған өңірлер бар. Мәселен, Павлодар, оңтүстік Қазақстан облыстары мен Алматы. Сондай-ақ қаржыландыруды кеміткендерді де көріп отырмыз. Ол солтүстік Қазақстан облысы. Биыл бұл өңір небәрі 91 миллион теңге бағыттаған. Білім және ғылым министрлігі мен энергетика министрлігі де үкіметтік емес ұйымдарға деген шығынды азайтқан. Қазақстан құрылысшылары еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына мүшелігін үлкен мүмкіндік деп қабылдайды. Жаһандық ұйым жағдайында отандық құрылыс компаниялары шетелдік әріптестерімен бәсекеге түсіп қана қоймай, олардың озық тәжірибелерін меңгереді. Бұл туралы арнамызға арнайы сұхбат берген Қазақстан құрылысшылар одағы республикалық заңды тұлғалар бірлестігінің төрағасы Талғат Ерғалиев айтты. Қазіргі уақытта осы біздің мемлекет 86 миллион долларға дейін сыртқа өз құрылзаттарын экспорттаватыр. Әрине, басында мүмкін қиыншылық болар. Негізінде осы бәсекелестікте біздің мекемелер нығайып, күшейіп, тәжірибе алып, ертен біраздан кейін өз заттарын сыртқа шығуға мүмкіншілік бірдей болып дамуына болады. Кемінде 15 жыл судья қызметін атқарған және зейнеткерлік жасқа толған отставкадағы судьялар өмір бойына ай сайынғы төлеммен қамтамасыз етіледі. Бүгін Сенат тиісті заңды қабылдады. Жоғары сотының жанындағы соттардың қызметін қамтамасыз ету департаментінің басшысы Ильяс Испановтың айтуынша, төлем судьяның соңғы атқарған қызметінде алған жалақысының 50% көлемінде болады және судьяларды ынталандыру мақсатында әр істеген қызметтік жыл үшін 1% қосылып отырады. Төлемнің ең жоғары мөлшері басқа да құқық қорғау органдары секілді 109 айлық есептік көрсеткіштен аспайды. Алайда республикалық бюджет есебінен судьяларға төленетін қосымша міндетті зейнетақы жарналары алып тасталады. Конституциялық заң 2016 жылғы 1 қаңтардан бастап қолданысқа енгізіледі. Соңғы бір жылда Қазақстандағы адам құқықтарын қорғау жөніндегі уәкіл Асқар Шәкіровтің атына ел тұрғындарынан 460 арыз келіп түскен. Бұл туралы омбудсмен экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының өкілдерімен кездесуі барысында мәлімдеді. Оның айтуынша, шағымдардың дені алимент өндіре алмай жүрген әйелдер мен медициналық қызмет көрсету саласына көңіл толмайтын азаматтардан келіп түседі екен. Жиын барысында ол еліміздегі мемлекеттік басқару саласындағы адам құқықтарының қорғалуы жайлы кеңінен әңгімелеп берді. Сондай-ақ Асқар Шәкіров бұл шаралар елбасының 5 институционалдық реформасының бір тармағы екендігін атап өтті. Бізге келіп түскен шағымдардың арасында гендерлік теңсіздік жөнінде ешбір арыз жоқ. Шағымданғандардың көбі алимент ала алмай жүргендер. Сондай-ақ сапасыз медициналық қызмет пен білім беру жүйесіне көңіл толмайтындар да кездеседі. Біздің елде адам құқықтарын қорғайтын заңдар жеткілікті. Оны экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының өкілдері де аңғарып отыр. Жаһан жаңалықтары. Туризм Грекия экономикасына қан жүгіртіп отырған негізгі сала екені белгілі. Елдегі соңғы жағдайлар шетелден келетін демалушылардың санына әсер етпей қоймады. Жергілікті билік өкілдерінің мәліметінше Грекия тәулігіне 50 мыңға жуық турист жоғалтып отыр. Егер мемлекеттегі дағдарыс осылай жалғаса берсе, елдің еңбек нарығы мен туризм саласы тығырыққа тірелмек. Туристерді үрейлендіріп отырған тағы бір мәселе банкоматтардан ақша алу. Грекия тұрғындарына салынған 60 еуролық шектеу демалушыларға қатысты болмаса да, шетелдіктерді қызықтыра алмауда. Францияны аптап ыстық қыспақ қала бастады. Ауа райының қолайсыздығынан елдің батысында 600-ге жуық үй жарықсыз қалды. Ел үкіметі 2003 жылғы қасірет тағы қайталана ма деп қауіптеніп отыр. Себебі ол кезде адам төзгісіз ыстықтан 15 мың француз қаза тапқан болатын. Жергілікті билік тұрғындарға дамылсыз ескерту жіберіп, күндіз үйде отыруға кеңес беруде. Метеорологтардың айтуынша, ауа температурасы әлі бір апта түспейді. Жыл басынан бері елімізде 228 адам суға кетіп қаза болды. Оның 61-і бала. Қайғылы жағдай әсіресе шомылу маусымы басталғалы жиелеген. Мұндай қорқынышты статистиканы төтенше жағдайлар комитетінің мамандары жария етті. Адамдардың мас күйінде шомылуы мен балаларды қараусыз қалдырауы
суға кетудің негізгі себебі дейді құтқарушылар. Мұндай деректер әсіресе Шығыс Қазақстан, Ақмола және Алматы облыстарында көп тіркелген. Өзгелерді құтқарамын деп, өзі де ажал құшты. Оңтүстік Қазақстан облысының тұрғыны Асылбек Елмұратов ағыны күшті арнаға құлаған көлікті көріп, ондағы адамдарды құтқаруға ұмтылған. Нәтижесінде көлікте болған 10 адамның 4-үн аман алып қалды, алайда өзгені құтқарғанымен өз суға кетті. Бірден 7 адам тілсіз жаудың құрбаны болған қайғылы жайттың болғанына қазір 10 күннен асты. Дегенмен қазығұрт жұрты бұл оқиғаны ұмыталар емес. Өзгелер үшін өлімге бастыққан марқұм Асылбектің бұл әрекетін ауылдастары батырлыққа балап отыр. Асылбектің артында аңырап жарымен науқас анасы және үш перзенті жетім қалды. Әсіресе үш жасар қазына әкесінің жолын күтумен келеді. Мына жолмен келетін ғой. Со алдынан күтіп алатын күніге сұрайды енді. Әкем қаны, әкем қашан келеді? Қайда кетті әкем деп. Қызыма қиын болды. Қызым күніге жол қарайтын болды. Таудан құлай ағып жатқан арыны қатты Газалкент каналы апсетте осылайша 7 адамның өмірін жалмады. Соңғы демі қалғанша 4 адамды құтқарып үлгерген Асылбек Елмұратовтың өлі денесін құтқарушылары мен ауылдастары үйінің іргесінен ағып жатқан осы каналдың бойынан тауып алған. Ләйлә Әбдіразақова суға құлаған көліктегі жолаушының бірі. Сол қаралы күн көз алдынан кетер емес. Таңертең жұмысқа асыққан жұрт аяғынан осындай қайғылы жағдайға тап болды. Шопырымызбен 10 адам болдық. Жазира есімді қыз кеппенін айтып қалды сөкенетте. Кеппенім қап кетіпті, кеппенім деді. Шопыр арқасына қарағаны сол еді. Машина каналға түскен барлығын білдік, барлығымыз оны сездік. Машина каналға түсті, айқайладық. Судың асты тым қараңғы. Өмір мен өлім арасында арпалысып жатқандарды көріп қалған Асылбек дереу көмекке келіпті. Ағыны қатты суда алдымен тұншығып жатқан үш әйелді аман алып шығады. Одан соң сарқырамаға жақын қалған 4-ші келіншек құмтылған. Оны құтқарғанымен өзі ажал құшты. Мен келіншегім түскен, артынан өзім тасай берген ғой. Сонда бірінші сарқырамадан түскеннен кейін әтеуір қандай ауыр жарақат болса да шетке итермеліп. Сосын есімен өзін шаршап қалғанына екінші сарқырамадан түсіп кеткен ғой. Өзгелер үшін өзінің жанын қиған Асылбектің батырлығы ел аузында. Жергілікті билік марқұмның ерлігін бағалап, арнайы марапатқа ұсыныпты. Қанат Жүнісбеков, Рауан Байгенже, Нұрмахан Бекмұратов, хабар оңтүстік Қазақстан облысынан. Бітімгер осындай атпен бүгін Сыртқы істер министрлігінде Нұрсұлтан Назарбаев туралы кітаптың тұсауы кесілді. Қазақ және орыс тілдерінде жарық көрген еңбек 5 бөлімнен тұрады. Қолжазбаның авторы президент көмекшісі Нұрлан Онжанов, елбасының Украина дағдарысын реттеудегі рөл жөнінде әңгімелейді. Кітапта майданда болған толқулардан бастап ақпан айында Минскіде өткен Нарман төрттігінің басқосуына дейінгі оқиғалар қамтылған. Сарапшылар дипломат жазбаларында жекелеген адамдардың қателігі халықтың трагедиясына әкелетіні және одан кейін бейбіт шілік пен тұрақтылыққа қол жеткізудің қиындығы туралы ой ұғынықты тілде айтылған дейді. Бұл кітапта сыртқы саясатын, дипломатияны, ішкі астарын түсіндіруге бағытталған бір әрекеттің бірі. Осының өзі елбасының мысалы саяси стилінің тереңдігін көрсетеді. Қалай қатарынан шаруашылық мәселесінің өңірдің дамуында үлкен аймақтық глобалды саясатты қатарынан жүргізе алатын қабілеттілік жөнінде. Ертең Астанадағы Қазақстан спорт кешенінде аралас жекпе-жектен келісті кездесулер өтеді. Астана күніне арналған Намат айқасы турниріне алыс жақын шетелден жұдырықты жігіттер келіпті. Бұл бәсекені жанкүйерлер хабар арнасынан 4-ші шілде күні 23:30-да көре алады. Халықаралық жарыстың басты сайысы аса ауыр салмақтағы ресейлік Сергей Харитонов пен америкалық Кенни Гарнер арасында болмақ. Сонымен қатар 5 қазақстандық спортшы дәреже көтеру жекпе-жегін өткізеді. Гарнер мен Харитонов 2014 жылы Бейжіңде шеберлік байқасып, орыс спортшысы техникалық нокаутпен жеңіске жеткенді. Алар аралас жекпе-жек кешінде қазақстандық Шавкат Рахмонов пен әлемдік жарыстарда жеңімпазы поляка Михал Винцек те кездеседі. Бүгін спортшылар салмақ өлшеу рәсіміне қатысып, алдағы бәсеке жайлы сөз қозғады. Жаңалықтардан кейін көзқарас бағдарламасы тікелей эфирге шығады. Хабар қонағы Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі сыртқы сауда қызметін дамыту департаментінің директоры Жанель Кушукова. Қояр сауалдарыңыз болса, Астанадағы 55-37-10 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.